Жасотан жастар ғанатының ұйымдастыруымен қоған белсенділер мен жастар ұйымдарының жетекшілері арасында ашық пікір сайыс болды. Ондағы мақсат жастар ұйымдарының қызметіне қатысты қатысушылардың көз қарасын білу, қоғамның өзекті мәселелерін талқылау. Пікір сайыс үш кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде спикерлер өз ойларын ортаға салып, кейс ұсынса, екінші кезеңде өзара сұрақ-жауап форматында өтті. Ал үшінші кезеңде жастарға қатысты туындаған қандай да бір түйткілді мәселелер бойынша ұсыныстар тыңдалды. Дебатқа қатысушылар жастар арасындағы жұмыссыздықтың көбеюін тілге тиек етіп, креативті пікірі бар, озық ойлы мамандарды жұмысқа көптеп тарту керектігін жеткізді. Жалпы осындай ашық пікірталастар жаңа достар табуға, жаңа пікір білуге, өткені біз жұмыс барысында бір сарынды жүре береміз де, өзіміздің сорпамызда қайнап. Ал осындай пікірталастар басқа да сорпаның бар екенін көрсетті, сөйтіп біз тәжірибе алмасып, проблемаларды біліп, жалпы негізі мәселе айтылған кезде, бұл айтылып қана қоймай, ары қарай шешімін табуға ықпал жасаудың өзі де бір үлкен жұмыс топта болады.